Зүлпан? Е, Зүлпан, қалай? Жақсы. Уақыт жоқ, айналайын, қоя тұршы. Иә, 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 аха. О, көтек, көкірегіңе намысайын депті ғой сені. Пекарня піседі, шаруаң болмаса, айналайын, уақытым жоқ менің, заказдарым, клиенттерім күтіп тұр мына жақта. Қоя тұршы. Адияй балалар массажын оқыту орталығы. Мынау жұмыс істеп жатыр ма сол жақта? Барайыншы мен қазір. Массажды былайынан жасаймыз, гимнастиканы. Былайынан гимнастика жасаймын, өтеміз. Гүлжан, келсей. Мен аңдып жүрсің қазір. Не істеп жатсыңдар? Мен осы жерде жұмыс істеп жатырмын ғой, үйреніп жатырмын. Бір шетінен үйретемін. Айына 300 мың теңге табамын, ойлашы өзің. Әй, қолың бос емес десең бар емес па? Үйде жатып онлайн үйреніп алсаң болады осы Бала массаж. Бала массаж барлығын, иә. Бір жерің 300 мың, бір жерің тесіп бара жатыр ма?